Биыл ішкі нарықта отандық дәрі-дәрмектің үлесі артты, алайда баға түскен жоқ. Айталық медициналық бұйымдар жыл ішінде 2,4%-ке қымбаттаған. Осы және өзгедегі тақырыптар іскердің іс айдарында. Армысыздар, елде ірі және ұсақ малды, сондай-ақ картоп пен сәбізді экспорттауға тыйым салынды. Себебі ішкі нарықта баға шарықтап кеткен. Мәселен, өткен айда сиыр еті келісіне 2239 теңгеден саудаланса, қой еті 21%-ке қымбаттап, 2409 теңгеден сатылған. Қазір ет өңдеу кәсіпорындары толық қуатта жұмыс істей алмай отыр, 10 айда небары 173 мың тонна ет өңделген. Бұл жалпы көлемнің 18%-ы. Мамандар мұны шетке сатылған мал санының күрт көбеюімен байланыстырады. Биыл ірі қара малды экспорттау 5,5 есе, ұсақ малды сыртқа сату 6,7 есе ұлғайған. Ал картоп пен сәбізге келер болсақ, көрші елдерде өнім аз шыққан. Сарапшылар дер кезінде қамданбаса, бұл жағдай біздің нарыққа кері ықпал ету мүмкін дегенді айтады. Экспортқа қатысты жаңа шектеулер ай соңында күшіне енеді. Елде ескі көлікті утилизацияға қабылдау уақытша тоқтатылды. Енді мамандар тапсырылған техниканы түгендеумен айналыспақ. Құзырлы органның хабарлауынша, биыл қазақстандықтар 50 мыңнан аса көлікті жоюға тапсырған. Оның 37495-і жеңіл көлік, 4040-ы жолаушы тасымалдайтын және 8470-і жүк көлігі. Ауыл шаруашылығы бойынша 3054 техника өткізілген. Десе де агротехника жыл соңына дейін қабылдана береді. Ал жеңіл, жолаушы және жүк көліктерін қабылдау келер жылдың қаңтарында ғана басталады. Қазақстанда дәрі-дәрмек пен емдеуге арналған құрылғылар ай ішінде 0,4%-ке, ал бір жылда 2,4%-ке қымбаттаған. Баға кейінгі айларда Алматы, Қостанай және Түркістан облысында тұрақсыз болды. Ал жылдық өсім еліміздің барлық өңірінде дерлік тіркелді. Әсіресе Ақмола, Маңғыстау облысы мен Нұр-Сұлтанда қымбатшылық қатты сезілді. Медициналық бұйымдар тек Ақтөбе облысында ғана 1,8%-ке арзандаған. Айта кетейік, биыл отандық зауыттар 176 миллиард теңгеге фармацевтикалық тауар өндірді. Бұл былтырмен салыстырғанда 34%-ке көп. Осылайша ішкі нарықта өзіміздің өнімнің үлесі артты. Биыл сырттан сатып алынған дәрі-дәрмек көлемі жылдағынан 8,5%-ке аз. Қазақстанда ипотекаға сұраныс төмендеді, оған баспана хит бағдарламасының жабылуы мен үй бағасының қымбаттауы себеп. Ұлттық банк ұсынған мәліметке сай, елдегі 20 банкке жасалған сауалнама нәтижесі 3-ші 90-да ипотекалық өтінім саны 27%-ке көбейгенін көрсетті. Алайда мақұлданған өтінімдер 17%-ке азайған. Бүгінде банктер клиенттің төлем қабілетін бағалауда скорингтік жүйені қолдана бастаған еске салайық. Бұл да қарыз алу қарқынын тежеді. Десе де шарттарын жеңілдетіп жатқан ұйымдарда жоқ емес, көбі кепілзат талаптарын қысқартып, жылдық үстеме пайызын азайтып жатыр. Енді валюта бағамына тоқталайын. Қазақстан қор биржасында доллар 434 теңге 20 тиын, евро 489 теңге 25 тиын, рубль 5 теңге 87 тиынға тең. Менің айтарым осы, аман сау болыңыздар.